23-24 маусым, таңғы 10-нан кешке дейін. Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен Боралдай сақ қорғандары археологиялық паркі, Ұлы дала көшпенділер әлемі халықаралық фестивалі, көшпенділер дәуіріне саяхат, 12 мемлекеттен жиналған үздік өнерпаздардың шоу бағдарламалары, ұлттық ойындар, бәйге, асау үйрету, садақ ату, қыз қуу, жамбы ату, балуандар мен таусоғарлар сайысы, қолөнершілер мен аспаздардың шеберлік сабақтары, ұлттық тағамдарды дайындаудың құпиялары, этникалық музыканың әлемге әйгілі жұлдыздары, Қазақстан дүлдүлдерінің өнері, Ұлытау, Қассак, Тиграхау, Тұран, Сармат, Алашұлы, Сазген сазы. Көрермендер үшін қызықты сайыстар мен бағалы сыйлықтар. 23-24 маусым. Фестиваль Алматы қаласы, Боралдай сақ қорғандары археологиялық паркінде өтеді. Орталық стадион мен Саяхат автобекеті, Алатау дәстүрлі өнер театры мен Астана алаңынан арнайы автобустар жүреді.